Иран шейхы жас отбасыларға жерді тегін таратып жатыр. Дулиджан, елді мекеннің шейхы Заиди Баридің шаңырақ көтерген жастарға алғашқы көмегі осындай. Оның айтуынша жас отбасыға баспана мен жер мәселесінен қиындық туындамау керек. Осыған дейін ол 120 жер учаскесін таратып үлгірген. Тағы 30 шақтысына үй салынып жатыр. Аталған аймақ тұрғындары шейхтің оң бастамасына дән риза. Кім білсін, ол жаңа отбасылардың көбеюіне септігін тигізетін де шығар. Ал Сингапур тұрғынының көңілі мүлдем басқада. Ол құмырсқа популяциясын сақтап қалғысы келеді. Қазірдің өзінде олардың 30-дан астам түрін жинады. Кәсібін де бастапты. АҚШ, Канада елдерінде құмырсқа фермаларына сұраныс жоғары. Соны негізге алған Джон Ге құмырсқалардың экожүйеге аса пайдалы екенін халық ұғынса екен дейді. Қазір ол террариумдар сатумен айналысады. Әрқайсының бағасы $200. Онымен айналысуға әсіресе балалар мен жасөспірімдер қызығушылық танытып отыр. Карантин уақытын тиімді өткізген нигериялық мүсінші макарондардан әлемге әйгілі архитекторлық туындылардың баламасын жасапты. Барлығына 25 000 спагетти таяқшаларын жұмсапты. Ал қазір Мысыр пирамидасын тұрғызуды бастады. Жалпы нигериялықтардың бір күндік табысы $3 аспайды. Сондықтан көпшілігі оның бұл ермегін ысырапшылдық деп есептейді. Ал өнерлі азаматтың бар ойы айналасындағы адамдарды біріктіріп, ауқымды өнер туындысын жасау. Жасап қана қоймай, күш бірлікте екенін көрсету. Жапонияда өтетін жыл сайынғы автожәрменке биылда жалғасын тапты. Пекин компаниясы ұсынған Хонданың су жаңа концепт сериясы көпшілікті таң қалдырды. Электрокроссовер әзірге тек Қытай мен АҚШ нарығына ғана шығады. Техникалық қуатын өндірушілер әлі құпия ұстап отыр. Автожәрменкенің тағы бір жаңалығы Қытайлық аэромобиль. Екі орынға шақталып жасалған әуе көлігі 25 метр биіктікте ұша алады. Ал бұл соңғы үлгідегі шаттл көлігі. Бортына 20 адам сыйғыза алады. Электр қуатынсыз 150 шақырымға дейін жүреді. Көрмеге барлығы 785 жаңа маркілі автокөлік қойылды.